Өте иісі әдемі мына алмаздың бар ғой. Бәріңе сәлем, достар! Сендермен бүгін мен, Нубик. Мен жаңа видеома қош келдіңдер және де менің жаңа арнама қош келдіңдер. Давайте, осы, давайте, осы айдың соңына дейін 100 подпискадан жеткізіп кетейік және де осы видеоға болса бір лайк басып кетейік, достар. Сразу кім лайк бас, сразу жазып кетті комментарийға, мен соны құттықтайтын боламын, иә, достар. Короче, мен дейтін кеше жұмыс істедім да, онда мен қаншама алмазды тауып алдым, қандай өте менің алмаздарым өте көп, достар, иә. И мына мына ноутбугым тұр, менің алдыңғы каналым, иә. Қазір біз дейтін Е, бауырым, берші. О, сәлем. Е, менің үйімнен не істеп жүрсің? Орындық, Е, орындық. Менің үйіме не істеп жүрсің деген, сен азыр компоттың скин киіп алғансың, түсінбедім мен. Қалай компот скин киіп алғансың? Әзіл тұрсың ба, е? Ат жүреміз, не жүрсің менің үйімде? Компотпын деген, сен компотқа ұқсамайсың ғой. Е, жаймейміз, бауырым, айырып жіберемін, е, шық үйімнен, шешім. Е, қумақ, сен, бұл сенің үйің емес, мен кәдімгі менің үйім бұл дейді. Е, атпа, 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 е, атпа, түсінсің ба, е? Шық үйден, бол, шық, давай. Атаң бір шық болмасаң, давай, болма. Е, бұл шығам, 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 тек атпаса, сен, ондай болмайды ғой, ондай болмайды ғой, мен давай. Е, бастап артпа, Ал, е, давай, давай, жынды ма, е? жап аузыңды. А, компот емес қой вообще-то. Ей, заттарымды беріп таста, ей. Е, алып кел, е, заттарымды. Е, Бері. не керек саған, е, не Е, керек? Не е, саған, не? Заттарымды бер, заттарымды бер, бол. Е, ой, Заттарымды саған қайтарып бер, соны сен үйің бар, сен үйің салба, заттарымды қайтарып бер Қазір менің. қайтарам, қайтарам, мусорларың Мықты керек емес кәдімгі маған. менің заттарымды алып алып өзің сеуіп жатыр ғой. Е, бол, қайта алсайсың. Достар, мынау компот па, компот? Е, мә, мұрынбоқ, ха-ха-ха, Аха. осыламайық. Е, е, алмаздарымды да бер, алмаздарымды да бер. Ешқандай Алмаздарымды бер, алмаз алмазды алса, бермеймін. Мә Е, саған. алмаздарымды бер деймін, е, құлағың естімей ма? Жоқ алмаз, е, басып артта, мә Е, саған. қандай сен, қалай сен есің? Ай, ұйықтайын деп алдым, жап ауыз, ешқандай алмаз көрген жоқ қой, Е, е, давай, е, өшме, я деп, мына жерде жай төсеген ғой, ұйықтап мұны- алдым, как. Мұны ауың дейтін, достар, қараңдар, сендер менің какой-то мен, достар, менің үйіме кіріп алып, компот деген біліп, мысалы, компот деген ютуберді білемін, бірақ, достар, мына компот емес, өйткені дауысы мүлдем ұқсамайды, сол, яғни оның біле оны взлом алған сияқты компотты, достар. Сосын сол біз оған кек қайтатын боламыз және сол өзімнің бүкіл алмаздарымды қайта алуым керек. Өйткені сол ойлайсың, аның үстінде қаншама алмаздарым болды, достар. Сендер лайк басып кетіңдер, ендеше біз бастайтынбыз. Достар, қазір біз өзіміздің бірінші способымызды бастайтын боламыз. О, Ноби, қалайсың? Е, ана, бұл сенің жоқ, сен үйіңе компот кіріп алды ма, не болды өзі? Бәрі, соны айтамын ғой, бұл негізі ана компот емес, мынау өтірік компот. Ойлайсың, өтірік, кәдімгі фейковый компот қой, қолында алу жазып алды. Сосын мен оны үйге кіргіздім, қазір мен оның бүкіл балын улаймын ғой, иә, көресің ғой қазір. Я, я, сөйтші, әйтпесе бізді қорқытып жатыр ғой ол оңбаған. Все, все, сен ұстасаңдар болды ғой, давай, сабыңдар. Достар, қазір біз дейтін жаңа, о, зілді кетіп қалды ғой, иә. Қазір сол қайтадан ақтан ақтан аңғанда аңғанда өте кәдімгі мынау фейковый аңғанда немене киіп алған үстіне, кәдімгі сол очкилер тағып алып. Сол қазір біз осыны істейтін, достар, біз тонайтын боламыз. Өйткені, достар, неғып ұрлаймыз, айтайын ба, достар? Өйткені, достар, ол біздің бүкіл заттарымызды ұрлады, иә. Сол үшін қазір біз дейтін біз оның, яғни дәл осы елден біз дейтін, яғни сандық осы жақта да, осы не линияда болса, біз осы жерде, давайте, осы астына қарай қазимыз. Қазір бізге факел обязательно керек болады. Вот осы жақтан қазимыз да, все, кеттік, астына қарай қазір қазитын боламыз. Сол сендер сразу лайк басып кетіңдер, біз сразу қазір дейтін оның үйінің астын қазір қазып, оба, су түсіп кеткеніне, давайте, ана жерді жаба саламыз. Всё, жаба саламыз и сосын әрі қарай қаза береміз. Все, о, о, ана жерде сандық тұр ғой, өзі сандықтар мынау, мақұл, изумрудтар тұр ғой, вообще түсінбедім мен дейтін. Давайте, мына килька, давайте, тек қана компот болып қалмасын, достар. О, компот, міне компот, достар, компот көрдіңдер ма, достар? Мені компот көріп тұрмын десең, мақұл, достар, қолыңа жетсе. Достар, мынаны көрдіңдер ма? Мынаның барлығын компот дейтін, яғни фейковый компот дейтін осы жительдерден ұрлаған. Достар, қазір бәрін алып аламыз. Қайда еді осы дейтін? Давайте, мынаның бәрін алып аламыз, мынаны ала аламыз, мынаны алып аламыз. Е, а чё? Е, тыныс, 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 табамыз, табамыз, тыныс, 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 тыныс. Все, сол, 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 компот, компот біліп қойды, сол компот біліп қойды. Тыныс, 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 кетіп қалдым, тыныс, кетіп қалдым, тыныс. Е, Нұрбек, сен ол жерде не істедің? Түсінбедім, жер астында не қылып жүрсің, қуасың ба сен? Е, нең бар, не істеп жүрген, міне, көтің қыссы құлса, е. Достар, ойлаңдаршы, яғни мынаны Компот бұл қандай ғой, сол компот не деп жатқанын түсінде естідің ма? Яғни фейковый компот не деп айтқанын естің ма? Е, изумрудтарым қайда кетіп баратыр деп айтты ғой. Сол қазір не біз сол енді қалай кеттік. И достар, біз дейтін үшін, яғни жаңа способымызға келдік. Сол қазір біз дейтін не істейміз, айтайын ба, достар? Яғни қазір біз мынандай масканы киіп аламыз, көріне ма, өте қорқынышты десең де болады, достар. Яғни өздерің білесіздер, компоттың достары бар, яғни Пиксель, Топовский дегендер. Қазір біз баламызға сол айтамыз, короче, мен Топовскиймен, короче, яғни Пиксельді ана тролль етемін деймін да. И сосын одан, короче, қалжыға ше, әдейі қалжыға. Енді компот деген достарын танымайды ол вообще. Сол ол дейтін фейк деп болғасын енді таниды сол, бірақ ол енді білмейді, достар. Қазір мен осындай скин киіп аламын да, айтамын оған: не істеп жүрсің, мынаны мынаны тағып алғансың дейтін болса, яғни мен о Пиксельді алдаймын, соған тлон жасау үшін маған ақша керек, ақша бере тұр істеймін мен, сосын ала бер дейді. Мен сосын оны алып қашып кетемін. Мысалы, оны байқамай қалады деп ойлаймын. Давай, кеттік, достар, қазір. Ойбай, мынау кеттік, достар, өзі кесіп батып барды екен, как раз қазір ойлайтын боламыз. Все, кеттік, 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 кеттік. Компот, компот, қалың қалай, компот? Шүкір, шүкір, жақсы, өзің қалайсың? А че, не оны? Е, мен, е, короче, мына Пиксель бар емес па, е, компот, Пиксельсіз, соны, короче, тролль етейін деп жатырмын мен дейтін. Соған киімдер сатып алғанмын ғой. Давай, сен маған қалжыға бір екі изумруд беріп тұра алмайсың ба? А, сен Топовскийсің ба? Болды, болды, бере тұрамын. Сандықтан ала берсе болды ғой, ала берсе, изи, ала Вот. бер. Вот, мына, вот, салып қоямын мен саған, ала берейін ла, сандықтан ала берейін ба? Иә, иә, ала берсе, досымсың ғой енді, иә. А, вот, давай, давай, ала берейін, давай, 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 бәрін ала. Е, болды, шығайық, құрайшы. А, мақұл, болды, давай, жетеді да осы дейтін. Вот, қайталан ғой, білесің ғой, мен сенің досыммын ғой, иә, Топовскиймін ғой мен, иә, иә. Жай мен нубтың скин не үшін киіп алғанмын ғой, аты қандай тролль жаса, иә, иә, давай, давай деп қашып кетесің, достар. Достар, одан да сол мен нәтіл Топовский деп ойлап қалды, достар. Ей, достар, короче, мен енді қылаңдар, яғни мен Зитердің скинінде кіріп алдым. Сол айтайын ба, қазір біз не істейтінімізді? Компот, сол қазір біз алдайтын боламыз. Яғни мен ол осы ауылдың мэрімін, яғни осы ауылдың бастығымын, короче, дейміз да, сөйтеміз да, оның, яғни сен огородың осы екпегенсің дейміз да, одан штраф дейміз да, бүкіл ақшасын ұрлап кететін боламыз. Мысалы, бұл өте мықты сал, өйткені фейковый компот соншама тупой, оның қандай тупой екенін айтқанымды айта алмаймын. Мысалы, біз қазір баламызды алдайтын боламыз. Осы осылай сөйлейміз, әрине, сол. А, тук тук, компот, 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 компот істеймін. Е, короче, саған неге, не ғой, е, компот, е, бері қала, короче, дейтін. Жүр, короче, сен ауылыңды, то есть ауылыңды, ауылыңды тексеру керек, жүр. Е, брат, бәлкім керек емес шығар, давай келісейік те, керек емес шығар. Е, керек дедік қой, давай, жүр. Мә, керек емес шығар, е, брат, бармай ақ қояйықшы, ма, не болды сонша, бір кішкене огород қой. Давай, давай, басты ауыртпа, жүр, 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 бол, бол, бол. Сен огородын көруіміз керек, давай, давай. Немене, шыға алмайтын бәлесің ба сен дейтін? Ана жерді сындыруың керек па обязательно? Давай, сындырып жүр, компот, жүр, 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 короче, басты ауыртпа, жүр, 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 бол, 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 бол. Короче, мынаны қара, не мынау, не мынау, дұрыс екпегенсің, я вообще дұрыс егіп білмейді екенсің сен. Сол үшін саған кәдімгі бүкіл алмағыздарын ұрлап кетемін немесе сені бұл ауылдан қуып жіберемін, түсінікті ма? Ой, блин, мақұл, мақұл, ала беріңіз. Ей, ешқандай беспредел жоқ, ауылдан қуып жіберемін қазір. Давай, алып кет, мен, короче, мен сенің алмаздарын ала алайын, ә, давай. Иә, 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 ала беріңіз, басқа не істейміз енді, не істейміз? Жоқ, келісуге болмайды, мен сенің алмаздарын алып аламын бәрін қазір дейтін. Осы жердегі не бар, оның бәрін алып аламын қазір дейтін. Вот, вот, ананың бәрін алып аламын, мынау керек, вот, вот, мынаның бәрін алып алдым. Ендеше қош бол, компот, ендеше сау бол, ә, сосын да кездесеміз, ә, там дейтін, если че, бірдеңе болып жатса, да, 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 ренжіп қалдың ба, черт, давай, ха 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 ха. Е, сен, е, сен. Ұстап, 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 қазір аты қуып келеді. Сол осыны біз өтеміз жақпаймыз. Сендермен болған бүгін мен, яғни Нубик. Ана лайк басып ұмытпаңыз, артына әлі қуып дейтін, мен не екенін біліп қойдық ғой деймін. Короче, сауынды кәдімгі улады мынау дейтін. Енді давайте, сау, лайк басуды ұмытпаңыздар. Сау болыңыздар.